Жеке тұлғалардың көлік құралдарынан салық төлеу мерзімі 3 сәуірде аяқталады. Уақытында төлемегендерге келесі күні берешегі туралы хабарлама жіберіледі. Одан кейін де 30 күн бойы қарызынан құтылмаса, олармен сот орындаушылары айналысады. Яғни көлік иелерінің шоттары бұғатталып, салықты мәжбүрлеп өндіріп алады. Ол аздай берешек сомасымен қоса оған 25%-на дейін қызмет көрсету ақысы да өндіріліп алынады.